Әдеп жөндегі кеңестің кезекті отырысында Шаған ауылдық округ әкімінің тәртіптік ісі қаралды. Мемлекеттік қызметкер жер кодексі талаптарын өрескелі бұзған. Жиында мұнан бөлек сыбайлас жемқорлық тәуекелдері жоғары саналатын білім және ауыл шаруашылығы саласындағы өзекті мәселелер талқыланды. Әдеп жөніндегі кеңес отырысы облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінің жаңа басшысы Ғалым Тұрсынбаевтың төрағалығымен өтті. Ғалым Сұлтанұлы бұған дейін агенттіктің Қызылорда облысындағы департаментінде екі мәрте басшылық жасаған болатын. Ал мемлекеттік қызмет саласындағы жалпы еңбек өтілі 26 жыл. Осы жылдар ішінде іскерлігімен көзге түскен Тұрсынбаев кеңес мүшелеріне сәттілік тілеп, бірлесіп жұмыс жасауға шақырды. Жиында әуелі әдеп жөніндегі кеңестің алдыңғы отырысында қаралған мәселелердің орындалу жайы талқыланды. Бұдан соң Шаған ауылдық округінің әкімі Ұлбала Абдыраманованың тәртіптік ісі қаралды. Облыстық жер комиссиясының хаттамалық шешіміне сәйкес бұл өтініш қанағаттандырылды, яғни Сырдария ауданы Шаған ауылдық округі аумағында 437 гектар беру туралы облыстық жер комиссиясының хаттамалық шешімі қабылданды. Осыған орай Ордабай ата шаруа қожалығымен 2021 жылдың 9 тамызында шешімді негізге алып Сырдария ауданы Шаған ауылдық округіне жер учаскесін құқық беру туралы өтінішпен жүгінген. Дегенмен Абдраманова 2021 жылдың 12 тамызында нөмірі 17-20 хатын Шаған ауылдық қоғамдық кеңесінің келісімі алынбаған деген уәжбен ешқандай заңнамаларға сілтеме жасамай негізсіз хат ретінде қайтарғандығы анықталды. Ауыл әкімі қоғамдық кеңес жиналысының хаттамасына сәйкес Орманбай ата шаруа қожалығына жер учаскесін беруге келісім берілмейді деп шешім қабылдаған. Алайда жер кодексінің 43-ші бабының талаптарында жер учаскесін құқық беру барысында қоғамдық кеңестермен келісіледі деген норма айқындалмаған. Сондай-ақ кеңес шешімінің көшірмесі қожалық иесіне 5 жұмыс күнінің ішінде жолданбаған. Қызметтік тергеп-тексеру материалдарын мұқият қараған әдеп жөніндегі кеңес төрағасы Шаған ауылының әкімі Ұлбала Абдырамановаға қызметіне толық сәйкес еместігі туралы ескерту түріндегі тәртіптік жазаны қолдануды ұсынды. Негізгі мәселе бұл жерде 11-ші тармақ, яғни жеке және заң тұлғаларға құқықтары мен заң мүдделеріне іске асыруына ашық кедергі жасау. Мен ұсынысым Сырдария ауданының әкімі Ергешбаевқа, Шаған ауылдық округінің әкімі Абдырамановаға қызына қызметіне толық сәйкес еместігі туралы ескерту түріндегі тәртіптік жаза қолдану. Яғни бұл жерде қызметін төмендету кеңес отырысында облыстық білім басқармасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы атқарып жатқан жұмыстарының есебі тыңдалды. Басқарма тарапынан білім беру ұйымдарының басшыларына мемлекеттік қызмет көрсету, мемлекеттік сатып алу, педагогтардың аттестациядан өтуі немесе еңбек ақыларын есептеу кезінде заңсыз әрекеттерге жол беруге немесе сыйақы алуға қатаң тыйым салынған. Бірақ зерделеу жұмыстарының нәтижесінде 112 факт анықталып отыр. Осы ретте білім беру ұйымдарында жалған диплом сертификат мен сол тұлғалар педагогтар мен техникалық персоналдардың жұмысқа орналасуын алдын алу бойынша ішкі талдау негізінде зерделеу жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде анықталған 112 факт құзырлы органдармен қаралуда. Осымен бірге басқармамен жүргізілген ішкі талдау барысында біліктілік санатын алу кезінде біліктілік тестілеудің жалған анықтамасын ұсыну жағдайлары анықталып, біліктілік санатына қосылған үстеме қаражаты қайтарылды. Дәл осындай кемшіліктер ауыл шаруашылығы саласында да кездеседі. Әсіресе мал басын, минералдық тыңайтқыштарда және ауыл шаруашылық техникаларын субсидиялауда сыбайлас жемқорлық тәуекелдері анықталып отыр. Сондай-ақ талдау жұмыстарының нәтижесінде субсидия алушы кәсіпкерлердің құжаттары басқармаға тиесілі компьютерлерден жүктелгені белгілі болды. Кейбір жағдайларда тіпті жоқ мал басын бірнеше рет субсидиялауға мүмкіндік берген. Яғни жануарлар тек жүйеде және тек субсидия алу үшін ғана аталған жүйеде тіркелгені анықталған. Әкімдіктердің қызметшілері субсидияларды бөлудің нақты күні мен уақытын біле отырып, субсидияларды үлестес ауыл шаруашылығы тауарлары өндірушілерге бөлу мүмкіндігіне ие болған. Бұл өз кезегінде бюджет қаражатының шектеулі болуына байланысты ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері субсидиялардың тиісті көлемін толық алмауына себеп болған. Проблема мәселе болып тұрған бұл жаңа базалардың интеграциясы. Осы сұлық болып есептеледі, регламенті бар, стандарты бар. Интеграция болмаған, это обоснование для отказа субсидий. Болмайды.
Ошеден шаруашылыктын кинаси жок, интеграция болмаган. Бул интеграция болмаган бүкүл республика боюнча. Это по республике ситуация ушундай болот. Түрөн десек эми, соответственно, балкандарда вопрос. Силер түрөндө интеграция жок. Да. Проверить невозможно. Биз өз тарабыбыздан, например, жана счёт фактурага байланышты. Алыптан Кырсык департаментине каршы болбойбуз. Бизге мындай-мындай счёт фактураларды тизимдеп тексерип беребиз. Олар бүгүнкү укугу жок силерге. Олар берүүгө да салык кодексе боюнча укугу жок, бизге отказ берет. Жыйында Кармакшы ауданы әкім аппаратының басшысы әдеп жөніндегі уәкіл Айбол Нұров пен облыстық мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаменті басшысының орынбасары Серік Умаров кеңес мүшелеріне есеп берді. Кармакшыда жыл басынан бері 34 мемлекеттік қызметшіге тәртіптік шара көрілген. Оның 27-сіне ескерту берілсе, қалғаны сөгіс түрінде тәртіптік жазалған. Әдеп жөніндегі кеңес төрағасы Ғалым Тұрсынбаев алдағы уақытта мұндай кемшіліктер орындалмас үшін мемлекеттік қызметшілерді оқытып, түсіндірме жұмыстарын жиі жүргізуді тапсырды. Әкімде Жолтаев, Айбек Қаржаубай, Жангел Дәлібаев, Қызылорда телеарнасы.